Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда жатыр Жандарбек қызы. Кеше кешкісін Жәңгірхан көшесі 15-ші үйде өрт оқиғасы орын алды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Жатақхананың 4-ші қабаты 25 шаршы метр аумақты қамтыған өрттен 35 адам құтқарылды. Оның 10-ы балалар. 1 сағатқа жуық өрт сөндіруге 6 техника және 17 арнайы құрам жұмылдырылған. Қазір өрттің шығу себебі мен кінәлі тұлғалар анықталуда. Вот сағат 21:00 минутте оқшаланып, 22 сағат 22:09 минутте толықтай сөндірілді. Қою түтін салдарынан жатақхана тұрғындары эвакуацияланды. Өрт сөндіру қызметінің қызметкерлерімен 8 адам, оның ішінде 3 бала құтқарылды. Барлығы 35 адам, оның ішінде 10 бала қауіпсіз жерге көшірілді. Өрттің жалпы ауданы 25 шаршы метрді құрады. Оралда ұзақ уақыт бойы аккумулятор ұрлығымен айналысып келген екі қылмыстық топ құрықталды. Қылмыстық топтың әрқайсының 3-4 мүшесі болған. Бүгінде шаған полиция бөлімі аумағында ұсталған азаматтардың барлығы да жұмыссыз екендігі анықталып отыр. Жұмысқа әрекеттерін түнгі 1-ден таңғы сағат 4-те шамасында іске асырып отырыпты. Осылайша олар 16 іс бойынша айыпталып отыр десе де, тәртіп сақшылары оқиғаның одан да көп болуы мүмкін екендігін айтуда. Он шақты аккумулятор ұрланған екінші топ ұсталынды. Оның да құрамында 3 адам бар, біреу араларында жас кәмелетке толмаған. Қалған екеуі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Яғни тек қана осы ұсталған жігіттердің барлығы Орал қаласының тұрғындары атап айтқанда, яғни күдіктілер өзінің осылай арам ойларын осы қазан айының басынан бастап осы күнге дейін жүзеге асырып келген. Биылғы жылдың 10 айының көрсеткіштері бойынша шахарымыздың жүргізушілері темір тұлпары үшін мемлекеттік қазынасына 350 миллион теңге қарыз. Бұл туралы Орал қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары хабарлап отыр. Сала мамандарының сөзінше заң талаптарына сәйкес, әрбір жүргізуші көлік салығын 31 желтоқсанға дейін төлеулері тиіс. Шахарымыздың кейбір азаматтары көлік салығын естен шығарып, немесе қасақана жалтарып жүрген жандарды құрықтау мақсатында мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары мен оралдық тәртіп сақшылары бірлескен рейд шарасын ұйымдастырған еді. Шара барысында көлік салығын төлемеген жүргізушілердің темір тұлпарын айып тұрағына қойылды. Просим всех налогоплательщиков города Уральск до окончания. Урал қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы мен құқық қорғау саласының мамандарымен бірге көлік салығын төлемей жалтарып жүрген жандарды құрықтау мақсатында осы рейд шарасын ұйымдастырудамыз. Себебі ағымдағы жылы оралдық жүргізушілердің көлік салығы үшін берешегі 350 миллион теңгедей болып отыр. Егер аталмыш жүргізушілердің көлігі құқық қорғау қызметкерлерімен тоқтатылған тұста автокөліктер айып тұрағына қойылады. Батыс Қазақстан облысы аумағындағы өзен көлде балық күрт азаюда. Қоржындарын майлауға ниеттеніп, балға улаға барған әуесқой балықшылар осылай дейді. Бұндай жағдай көбіне көп мемлекеттен жалға алынған су айдындарында болатын көрінеді. Табиғатты пайдаланушылар көрсетілген талаптарды тиісінше орындамай, өзен суға балық жібермейді. Балықшылар жанайқайын арна тілшісі тыңдап қайтты. Бүгінде облыста 220 су айдыны болса, оның 42-сі табиғатты пайдаланушыларға жалға беріледі. Жергілікті балықшылар да осы судағы балықтардың азайып кеткендігін айтуда. Оның себебі өзен көлді балықтандыру жұмысы атқарылмайды екен. Бүгінде осының барлығын қадағалайтын бақылау органдарынан бөлек балықшылар да бұл мәселені қолға алған. Биылғы жылдың маусымында еріктілер бірігіп қорғаушы атты қоғамдық бірлестік құрыпты. Последнее время наблюдается очень. Соңғы кездері табиғатты пайдаланушылар жалдап отырған суларда балық санының күрт азайғаны байқалады. Ол балықтың қайда кетіп жатқандығы бізді қатты мазалайды. Балықты көп аулап жатқан жоқпыз, бірақ саны күн сайын азайып жатыр. Балық мүлдем жоқ емес, бірақ егер 5 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырар болсақ, әрине аз. Бітік, дөңгелек сынды су айдындарында биыл да, былтыр да балық болған жоқ. Алайда табиғат пайдаланушылардың барлығы бірдей жауапсыз емес. Берілген талаптарды бұлжытпастан орындайтын кәсіпкерлер де бар. Осылайша биыл балықтандыру жұмыстарының 76% орындалған. Балықшылар бұл өзендерге барып, қанжығалары майланыпты жатады. Недавно мы проводили там. Жуырда ол жерде жарыс өткіздік. Облыс балықшыларынан бөлек Ресейден де балықшылар келіп қатысты. Су айдынан жалға алған адам онда сазанды да, тұқыны да өсіреді.
суға балық жіберу мәселесі өзекті. Жалғалушылар келісім шарттың басқа да талаптарын орындамайтын көрінеді. Егер кәсіпкер суды жалғалса, ол тек жолдама сатып қана қоймай, нысан тазалығын заңсыз балық аулаушыларды қадағалауы тиіс. Ал табиғатқа жаны ашыған балықшылар бақылау органдарының өкілдерімен үнемі рейдке шығып тұрады. Нәтиже көңіл көншітпейді. Заңсыз орнатылған қытайлық торлар мен қоқыс толы жағажайлар анықталып отыр. Последний рейд тут был буквально. Соңғы рейд шамамен 10 күн бұрын өтті. Орал Каспий жеке кәсіпкерлігінің қарамауындағы бітік су айдынан өте көп тор табылды. Бұның барлығын ішкі істер департаментінің мамандары жойды. Табиғат пайдаланушылар бұның барлығын қадағалауы тиіс. Суға шабақ жіберіп, оны балықтандырып, тазалығын қадағалауда кәсіпкерлер өз есебінен атқаруы тиіс. Бір айта кетерлігі, олардың кейбірі екі немесе одан да көп өзенді жалғалады. Суды қолданғандар үшін олар облыс әкімдігіне жыл сайын 2 миллион 600 мың теңге қаржы төлейді. Су нысанын пайдаланушы бір субъектіні сотқа беріп отырмыз. Жақын арада шешілетін болады. Қаралып отырған сотта. Бұл негізінен өзінің жаңағы сол бекітіліп берген кезде алған міндеттемені орындамаған үшін. Сонан басқа тағы үш субъектіні сотқа әзірлеп отырмыз. Тағы кейбір жартылай орындағандарында жаңағы не жібердік, ескертулер жібердік. Балықшыларда бақылаушы орган қызметкерлері де табиғат анаға қамқор болу керектігін айтып жанышырады. Табиғаттың сыйы болған балықтың да саны шектеусіз емес. Ертеме, кешпе олардың да қоры таусылуы ғажап емес. Сондықтан әр ауланған балықтың мөлшерінде шабақты суға қайта жіберу үлкен қиындықтың алдын алмақ. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Хрекатернасы. Шахарымыздың аумағында қазан қараша айларында 5 үйді тонаған 38 жастар бау кеспе құрықталды. Күдікті Атырау облысының тумасы көрінеді. Тергеу жұмыстары барысында тұтқындалған қылмыскер ауыр қылмысы үшін бұрын сотталғаны белгілі болды. Бау кеспе көбіне көп күндізгі сағат 12-лер мен 14-тер шамасында пәтерлерді тонапты. Қылмыскер қолды қылған бағалы дүниелерін ломбардтарға өткізіп, пайда тапқан. Қазіргі таңда қала тұрғындарының бағалы дүниесін қолды қылған азаматқа қатысты 188-ші баптың 2-ші тармағы бойынша қылмысты іс қозғалды. Полиция қызметкерлері атыраулық бау кеспенің келтірген шығынын 2 миллион теңге деп бағалап отыр. 3-ші желтоқсан күні Орал қалалық ішкі істер басқармасының криминалдық полиция бөлімінің жедел уәкілдері жедел іздестіру шаралары барысында 38 жастағы еш жерде жұмыс жасамайтын, бұған дейін де ауыр қылмыспен заң алдында жауапталған Атыраудан келіп қылмыс жасап жүрген, соның ішінде пәтер ұрлығымен айналысып жүрген бір азаматты ұстады. Бұл күдікті Орал қаласынан Атырауға келіп, осы қалада 5 пәтер тонаған, яғни 4-еуін Зачаганск ауданындағы жайлы пәтерлер тонаған, бір пәтерді қаланың орталығына тонап үлгерген. Биылғы жылы күллі әлемді өзіне қаратқан еліміздің айтулы тарихи оқиғасы Экспо 2017 көрмесі өткені бәрімізге мәлім. Көрмеге Батыс Қазақстан облысы да өз үлесін қосқан болатын. Абыроймен аяқталған көрменің пайдасы енді өңіріміздің дамуына да зор үлесін қоспақ. Толығырақ тілші материалында. Экспо 2017 көрмесі ел тарихында ойып тұрып орналатын айтулы оқиға. Көрмеге республикамыздан бөлек шетелдерден де қонақтар келіп атсалысты. Ал біздің өңірден 67 мың тұрғын арнайы барып келген. Во время экспо нашими жителями было. Экспо 2017 көрмесіне Батыс Қазақстан облысынан 67 мың адам жіберілді. Оның 10 мыңнан астамы балалар болды. Ал көрменің ең маңыздысы біздің өңірге алып келер пайдасы мол болып отыр. Экспоға сонымен қатар біздің өңірден елдің дамуына қосар бірнеше ұсыныстар да жіберілді. 100-ден астам тың идеялардың бүгінде 4-еуі қолға алынған көрінеді. Сол жаңағы экспо мамандандырылған көрмесінен жаңағы осы Қазақстан бойынша 105 проект жоба таңдалып алынған болатын. Соның ішінен осы Батыс Қазақстан облысынан 4 жоба іске асырылайын деп жатыр. Жаңағы оның бірінші Орал қаласындағы қатты тұрмыстық қалдықтармен жұмыс істеу кешенді жобасы. Екінші жоба жаңа әлеуметтік нысандардың құрылысы үшін 3D жобалауы. Үшіншіден бұл қолданыстағы турбоагрегаттарды жаңағы модернизациялау. Төртінші жоба бұл ағаштан жасалған мыс терезелер мен есіктерді шығару. Айтылған жобалар бекітіліп іске асса, Батыс Қазақстан облысының әлеуметтік дамуына алып келер пайдасы зор болмақ. Айдос Мәлігұлы, Айболат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК 42, телеарнасы.
Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жадыра. Уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала ТДК 42 дневной выпуск новостей в студии Сергей Уланов. Здравствуйте. Налоговики «Уральск» ловят должников на дороге. Как сообщают сотрудники городского управления государственных доходов, владельцы авто задолжали за транспорт порядка 350 миллионов тенге. В связи с этим специалисты УГД вынуждены принимать меры по снижению долга. Совместно с сотрудниками ДВД они проводят рейды, в ходе которых с помощью автоурагана выявляют должников на проезжей части. После этого составляют предписание, согласно которому владелец машины обязан оплатить штраф. Специалисты предупреждают, что всем автовладельцам необходимо оплатить налог на транспорт до 31 декабря текущего года. Просим всех налогоплательщиков города Уральск до окончания 2017 года во избежание административных мер наказаний, а также неприятных ситуаций, таких как выдворение на штрафстоянку, оплачивать данную имеющуюся налоговую задолженность. Восстание 4 декабря проверили туалеты в 6 школах после публикации экс-депутата и общественного деятеля Бахы Цыздыковой. Об этом сообщает медиа-центр столичного акимата. Рабочая группа городского управления образования в ходе рейда выяснила, что не все средние учебные учреждения успели закончить текущий ремонт к началу учебного года. Напомним, Бахы Цыздыкова разместила в Facebook снимки из уборной столичной школы-гимназии номер 7, где в женских санузлах между унитазами отсутствуют перегородки, а в мужском туалете вовсе нет дверей. Уборная для инвалидов совсем не работает. Из-за этого дети иногда стесняются ходить в туалет. По словам психологов, это может сказаться на психике ребенка. Я была просто в ступоре, потому что я не ожидала, что в 2017 году, в 21 веке, у наших детей казахстанских могут быть такие условия. Конечно же, я знаю о том, что, допустим, у нас есть некоторые аулы, где туалеты на улицах, есть некоторые школы, допустим, где-то в сельских территориях, которые не оборудованы канализацией. Да, то есть мы это все понимаем, но здесь у нас столица, здесь Астана. Я почему-то думала, что только в школах советской постройки, которые еще были построены, знаете, в наше целиноградское время. Но оказывается, даже в тех школах, которые были уже построены в столичное время, наблюдается такая ситуация. В результате проверки выяснилось, что в 6 из 42 объектов все еще не установили перегородки в туалетах. В санузлах 10 школ перегородки стоят, но нет дверей. Санпин прошлого года не требовалось. Естественно, мы не планировали, так как перегородка имеется, кроме дверей. Но двери, так как новый санпин, новые требования, естественно, теперь двери будем доделывать. Помимо этого, рабочей группой в ходе рейда были выявлены и другие нарушения санитарных норм, например, отсутствие в санузлах средств личной гигиены. Руководители данных организаций будут привлечены к дисциплинарной ответственности, подчеркнули в управлении образования. Но такая ситуация не только в Астане. Из-за этого дети иногда воздерживаются ходить в туалет. Но, по словам врачей, воздержание может плохо сказаться на их здоровье. После того, как я опубликовала пост, мне даже показалось, что, знаете, наверное, уже пора объявить какую-то туалетную революцию в нашей стране. Наши дети рассказали прям истории, когда дети 6 часов, 7 часов во время учебы, вот, допустим, смена идет 6 часов, они терпят, и только приходя домой, они уже, извините, идут в туалет. Согласно официальным данным, более 7 тысяч школ Казахстана нуждаются в ремонте. Причина – банальная – нехватка финансирования. Но, несмотря на это, занятия в них проводятся. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, телеканал ТДК 42 из Астаны. В Казахстане запущен пилотный проект по маркировке меховых изделий. Предприниматели, имеющие в распоряжении остатки меховых изделий, должны произвести их маркировку в течение 90 календарных дней с даты запуска проекта, а импортеры в течение 30 дней со дня выпуска товаров в свободное обращение. Стоит отметить, что предприниматель может выставлять меховое изделие на продажу только после нанесения на них контрольных знаков, в том числе при перепродаже меховых изделий от оптовых продавцов. Маркировка, она вводится для того, чтобы вывести из серой экономической сфер добросовестных участников рынка, пополнить бюджет, чтобы защитить интеллектуальную собственность авторского права, а также создать здоровую конкуренцию на рынке товаров меховых изделий, чтобы потребитель не приобрел контрафактную продукцию.
Поэтому мы, Палата предпринимателей ЗКО, обращаемся ко всем импортерам, реализаторам меховых изделий из натурального меха, чтобы в случае каких-то непонятных вопросов обращаться в Палату предпринимателей по поводу заключения контрактов с эмитентом второго уровня. С начала текущего года в Зеленовском районе Западно-Казахстанской области был выявлен 331 земельный участок, неиспользуемый по целевому назначению. Об этом стало известно в ходе брифинга в региональном филиале СЦК. Общая площадь неиспользуемых земель составила более 123 тысяч гектаров. В настоящее время ведется работа по возвращению участков в государственную собственность. Подробнее в сюжете. На очередном брифинге в региональной службе коммуникации о социально-экономическом развитии Зеленовского района отчитался аким Асхат Шахаров. Как известно, Зеленовский район является житницей Западно-Казахстанской области. Соответственно, большой урожай нужно еще сохранить. Для этого на территории района функционируют три хранилища зерновых культур, и с этим проблем нет. Однако в сохранении овощей возникают определенные трудности, работа по решению которых ведется в настоящий момент. Было выявлено 331 земельный участок, неиспользуемый по целевому назначению, которое составляет 123 тысячи гектар. Землепользователям были даны соответствующие уведомления. На данный момент 34 земельных участка площадью 8 тысяч гектар были возвращены в государственную собственность. Определенных результатов удалось добиться и в сфере строительства. Так, в текущем году введено более 14 тысяч квадратных метров жилья, что почти на 4% больше, чем в 2016 году. В сфере ЖКХ за счет средств КПО БИВИ в размере 214 миллионов тенге было отремонтировано 8 улиц протяженностью 2,5 километра в селе Даринское. Текущий ремонт автомобильных дорог в селе Макарова 5 километров, в село подъездной путь Жайык 1,5 километра, подъездной путь к селу Уркен на 4,3 километра. В целом было из областного бюджета выделено 80 миллионов тенге. Эти средства мы полностью освоили, и эти строительно-монтажная работа полностью мы завершили. Также не обошли стороной и всплеск заболеваемости скота в текущем году в ряде сельских округов Зеленовского района. Во избежание повторения подобных случаев была закуплена партия лекарственных препаратов для вакцинации скота. Сергей Уланов, Айбулат Джигапар, Рустам Джумашев, ТДК 42. В специализированном межрайонном суде по уголовным делам Западно-Казахстанской области начался судебный процесс по делу организованной преступной группы, занимавшейся отстрелом краснокнижных сайгаков. На скамье подсудимых 6 человек, 5 жителей Косталовского района Западно-Казахстанской области и инспектор охотзоопрома. Именно эта организация должна заниматься охраной сайгаков от истребления. О задержании браконьеров полицейские сообщили летом 2017 года. В ходе обысков было изъято 272 рога сайги, ружья, патроны и более миллиона тенге. Также изъято 134 единицы боеприпасов, обрезы, 4 снегохода и 5 внедорожников повышенной проходимости. Браконьерами оказались местные предприниматели. Почти у каждого из подсудимых есть свои крестьянские хозяйства, магазины и кафе. Продолжаем выпуск. Незаконная вырубка хвойных деревьев грозит уголовной ответственностью. Кроме этого, нарушители будут выплачивать крупный штраф. Об этом сообщили в Уральском государственном учреждении по охране лесов и животного мира. Лесозащитники отметили, что в декабре ими будут организованы рейды. В них также примут участие сотрудники природоохранной полиции и инспекции лесного хозяйства и животного мира. В основном в Уральск будут завозиться хвойные деревья из России. При этом продавцы обязаны иметь при себе специальные документы. Общая самовольная порубка деревьев сейчас отнесено с 2015 года к Уголовному кодексу Республики Казахстан. Там, конечно, ущерб МРП составляет 200, от 200 МРП и больше. Там может этот нарушитель привлекаться даже к общественным работам и лишению свободы. Это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание и до встречи.